Бірінші, екінші шілде күндері Ақсу атауданында Тұғыры биек Тарбағатай өнер және спорт фестивалі өтті. Осы фестиваль аясында Асыл Домбыра ақындар айтысынан бас жүлде еленіп, автоколик еленген Айбек Жеңісқазин ағамызды барша семей жұртшылығы қуанып қарсы алуда. Ақсуат ауданында топ жарған Айбек Жеңісқазинді руханият жанашырлары, өнердегі достары, жанкүйерлері мен туыстары құшақ жая қарсы алды. Барша Ақсуат семей жұртшылығының ықыласына бөленіп, жүлделі оралған Айбек Жеңісқазинге ақ жарма тілектер толассыз төгілді. Айбекті тағы да Асыл Домбыра 2023 байқауының жеңімпазы атануымен шын жүректен құттықтаймыз және бұл салтанатты рәсімнің ең шарықтау шегі Айбек ақынның осы қолындағы Асыл Домбырасын жаңағы Абай облысындағы бас мәдени шаңырақ Абай музейіне табыстауының өзі де үлкен жаңалық болады деп ойлаймыз. Оны қазақты әлемге паш еткен Әмірі Қашаубайұлы атамыздың ауылында дүниеге келген Айбек ұлымыз бүгін міне Ақсуатта өткен дүбірлі додада жүзден жүйрік шығып бас жүлдені алып бүкіл халқының қуанышына бөленіп жатыр. Қуаныштымыз әрине, қуанышымызды сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Қанатың талмасын дейміз, адамның ұлы емес, атаның ұлы болуына тілектеспіз. Азулы ақындар жыр додасын Қазақстан Республика парламент мәжілісінің депутаты айтыскер ақын Ринат Сайтов жүргізді. Ақындар бәйгесінде қарсылас жеребе арқылы таңдалды. Көтерілген негізгі тақырып Ырғызбай Досқан ауылына арналды. Асыл Домбыра 2023 халықаралық ақындар айтысында 16 ақын қатысқан. Жыр бәйгесінде бас жүлдені иеленіп, темір тұлпарды тізгіндеп қайтқан Айбек Жеңісқазин тақымын қысып тілекші болған барша қолдаушыларына зор алғыс айтты. Бұл Тұғыры биек Тарбағатай атты дәстүрлі Ырғызбай атамыздың атындағы жыл сайын болатын той. Енді бұл жерде барлық тек қана ақындар емес, әлемнің әр шетінен палуандар келіп, жүйріктер 140 шақырымға бақ сынап жатыр. Қаншама өнер жұлдыздары келіп, Ақсуаттың Тарбағатай барқыт белдің бағын асырып жатқан үлкен дүбірлі той. Сондағы Асыл Домбыра айтысы енді бұл тек қана менің жеңісім емес, Абай облысының жүлдесі деп білем. Қолдаған тілекші болған барша ағайынға шын жүректен алғысым білдіремін. Бұл айтыстың бас жүлдесіне темір тұлпар берілген, алайда жүлдеден гөрі төл өнерді дәріптеуді мақсат тұтқан Айбекті алдағы аламандарда да алдыңғы қатардан көрініп, елдің жайын айтады деген сенімдеміз.